Қайырлы күн баршаңызға достар. Миксерді, венчикті қажет етпейтін зебра пирогын жасайтын боламыз. Ең алдымен бізге 350 грамм ұн қажет болады. Үстіне бөлме температурасындағы сары майды саламыз. Жақсылап қолмен үгітіп, крошка дайындайтын боламыз. Кейін крошкамыздың үстіне 50 грамм қантымызды саламыз. Жақсылап қолмен немесе өзіңізге ыңғайлы қасықпен, силиконды күрекшемен араластырсаңыз болады. Крошкамыздың үстіне 1 шай қасық разрыхителімізді салып, жақсылап тағы да араластыратын боламыз. Таза әдісімізға 1 дана жұмыртқамызды, кейін үстіне 30 грамм сұйық майымызды құйып, жақсылап араластырып аламыз. Кейін дайын болған сұйық массамыздың үстіне 3 қасық, ас қасық қаймағымызды құямыз. Жақсылап барлығын араластыратын боламыз. Кейін дайын болған сұйық массамызды құрғақ массамыздың үстіне құйып, өзіңізге ыңғайлы лопатканың көмегімен немесе қолыңызбен араластырсаңыз болады. Дайын болған қамырымызды арнайы қалташаға салып, тоңазытқышқа 10 минуттай қойып аламыз. Осы 15 минут аралығында салмасын дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге 400 грамм қаймақ керек болады. Міндетті түрде 20% болу керек. Үстіне 1 дана жұмыртқамызды саламыз. 50 грамм қантымызды салып, жақсылап барлығын араластырамыз. Бізге осындай шұңғылдау 2 ыдыс қажет болады. Салмамызды теңдей қылып осы 2 ыдысқа бөліп шығамыз. Біреуін алып қойып, екіншісіне 2 ас қасық какаоны қосып, жақсылап араластыратын боламыз. Бізде осындай сұйық масса пайда болуы қажет. Осындай арнайы пергамент қағаз төселген форманы алып, кейін оның үстіне қамырымызды жайып орналастыратын боламыз. Яғни салмамызды 1 қасықтан сала отырып, зебра пирогын құрайтын боламыз. Осындай шпажканың көмегімен немесе қасықпен пирогтың бетіне зебра пирогының узорын салатын боламыз. Осындай ерекше рецептпен бөлістім.
егер видео ұнаса каналға тіркеліп қолдай кетіңіздер.